Білгенің жақсы дүниеде адам баласы қанша дастарханда болғанымен барына қанағаттанып шүкіршілік етуі қиын. Сәлем достар, Рухани Storytelling каналына қош келдіңіздер. Видеоны соңына дейін тамашалап, қолдауларыңызды сұраймын. Сен қаншалықты өзіңді менмендіктен сақтап, хал-қадіріңше Құдайдың бұйрығын орындауға шын көңілімен ықылас етсең, сенің ғибадатың аз болса да көптің орнына өтеді. Тәңірім саған 5 түрлі тағат ғибадат орындауды бұйырды. Ол 5 түрлі тағаттың екеуі байлар үшін, оның біріншісі зекет беру, екіншісі қажыға бару. Қалған үшеуін барлық адамның орындауы шарт. Олар бірінші иман келтіру, яки Құдайдың жалғыздығына иланбақтық. Оған тілмен ғана емес, жан діліңмен сену. Екінші 5 уақыт намаз оқу. Үшінші жылына 30 күн ораза тұту. Иман келтіру Құдайға жақын болудың белгісі. Намаз оқу Тәңірге жақын болуды мақұлдап, пенделікті мойындап, оның құдіретіне бас июдің белгісі. Ораза тұту Алланың құдіретіне бас июді қуаттап, пенделігіңді мойындап, ынсап, қанағатқа келудің белгісі. Егер сен пенделікті мойындасаң, оның пенделік парызын орындау шарт. Егерде сенің қызметкер құлың болса, ол саған адал қызмет етуге міндетті. Сен Алла алдында адал қызмет атқармасаң, қызметкер құлыңнан да адал қызмет күтпе. Құдайдың саған істеген жақсылығын сен қызметкер құлыңа жасай алмайсың. Егер сен қызметкеріңнің бағынуды талап етсең, өзіңді жаратқанға мойынсұндыра біл. Оған құлшылық етуден қашпа. Егерде құлшылық қызметінен бас тартып, ұлылықты аңсасаң, ол кешікпей өз басыңа қатер төндіреді. Білгенің жақсы. Намаз оқу, ораза тұту Тәңірімнің саған жіберген жемісі. Оларды таза жанды пенделері үшін жаратты. Ол жемісті пайдалануда жалқаулық істеме. Білімсіздер қатарында күнәлі болып қалудан сақтан. Әзіретті пайғамбарым намаз оқу ақылы сау адам үшін парыз деді. Намазды келеке ету, дінсіз қалу деген сөз. Бұрынғы даналар жұма намаздан үмітің болса, бейсенбі күннен қамдан дейді. Намазды уағында және таза көңіл ыстық ықыласпен атқарған. Намаз оқыған адамның алдымен денесі, киімі таза болады. Тазалықты қатты мән бер. Намаздың қазасынан бойдың тазасы артық деген сөз бар. Намаз оқығанда теңдік жағдай үстемдік етеді. Мешітте бай да кедей де қатар тұрып намаз оқиды. Егер намазда теңсіздік болса, байлар кедейдің қасында тұрмай, бөлек оқыған болар еді. Намаздың мақсаты денеңді таза ұстау. Сондықтан кедеймін, шамам келмейді деп зекет бермеуге, қажыға бармауға жол бар, ал намаз оқымауға ешбір себеп жоқ. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.